Сәрике бүгін дейтін, қызым дейтін, күшті витаминный салат жасады. Мынау дейтін қанды көбейтеді, гемоглобинді көтереді. Біздер осыны постоянно жасап тұрамыз. Бұл жерде тек қана свекла, содан кейін алма, и все, басқа ештеңе жоқ. Можно добавить этот бал, мед, мед қосуға. Сосын дейтін кунжутты бетіне осылай сеуіп, сосын мен кеше мынандай қара не алып едім ғой, кепкен өрік, сол өрікті сындырып, осылай бетіне осылай нелерін, орешкиларын осылай қойып жатырмыз. Қазір шайға жейміз. Біздер осыны постоянно жасап жеп жүрміз. Өте күшті салат, нағыз витаминге өте бай. Қызылша, білесіздер, нені көтереді? Гемоглобинді. Одан кейін алма. Міне, ал біздерге ас болсын. Бұйырса, ана жерде мантымыз пісіп жатыр. Қазір сықитып обед ішіп, шай ішеміз. Қыздар, видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер міндетті түрде. Баршаңызға көп көп рахмет.